Биліктегі ауыз түйіс. Талас ауданына жаңа басшы тағайындалды. Енді бұл жауапты қызметті Мәдібек Қанатбек Қайшыбекұлы атқаратын болады. Атқамінерді аудан активіне өңір басшысы Бердібек Машбекұлы таныстырып, алдығы жұмысына сәттілік тіледі. Аудан активінің отырысында аймақ басшысы бұған дейін Талас ауданын басқарып келген Бақыт Қазанбасов атқарған қызметі үшін алғысын білдірді. Ал Қанатбек Мәдібекке ауданның әлеуметтік экономикалық дамуы, заңдылық пен тәртіпті нығайту бойынша бірқатар міндеттер жүктеді. Аппарат басшысы тәжірибелі азамат, біраз енді жаңа айтылғандай сатылардан өткен. Біздің енді ойымызша мына Бақыт Қазанбасовтың бастаған жұмыстарын өздеріңізбен бірге арман қарай жалғастырады. Ауданның экономикасының дамуына, халықтың тұрмысының жақсаруына өзінің еңбегін сіңіреді деп. Өз кезегінде Бақыт Қазанбасов ауданның даму жолында аянбағанын жеткізіп, жаңа әкімге сәттілік тіледі. Ал Қанатбек Мәдібек бұл тағайындаудың өзіне үлкен жауапкершілік жүктейтінін тілге тиек етіп, қолдау көрсеткен мәслихат депутаттарына алғысын білдіріп, белсенділерді бірігіп жұмыс істеуге шақырды. Мәселелерді майда үлкен деп бөлмей, барына бірдей толық талдау жасайтыныңызды көріп, үлгі алып келеміз. Сондықтан алдағы жұмысымызға бұл тәжірибеміз үлкен көмек болады деген сенімдеміз. Рахмет. Айта кетейік, Қанатбек Қайшыбекұлы 1977 жылы туған, білімі жоғары. 1998 жылы Қазақ мемлекеттік аграрлық университетін ауыл шаруашылығын механикаландыру мамандығы бойынша бітірген. Еңбек жолын 1998 жылы Жаңатас қаласындағы Водоканал кәсіпорнында инженер болып бастаған. 2020 жылғы тамыздан бастап Жамбыл облысы әкімі аппаратының басшысы лауазымында қызмет атқарып келді. Дана Гүлжанат, Қызахан Абылхайыр, Балнур Берікбай, 77 News.